Ширашу биектаудағы зур складларының бірсінде ұза. Шында оқ қойбір ұйышмалар өз ішленмелерін тәғдейм ете. Мында болы ризықтан алып, резинаға қадар қойылған. Сарай резин ясаймыз. Біздің аяқ нейіні кете подошыға, әлбетті. Хэнде автопроизводитель запчастлер ясаймыз. КамАЗ, АвтоГАЗ, АвтоВАЗ, шуларға кете. Біз бүгін секунде бітін импортный продукцияны, біздің неге рецептураға кіре тұрған, алмаштырдық только российский производитель. Өзібізді ясалған шимал мұңаршы шектен кіртілген алыштыру мәселелері бұйылғым мен актуал. Шушы шартларда кеші хәм орта бизнесінің тұтырықлы үшләуі бік мұхим дерістен Мингнаханов. Новые вызовы, значит, новые рынки, проблемы с логистикой, проблемы с импортами комплектующими. Ну, надо находить решение, поэтому такие встречи очень нужны. Бірінші іш етіп, үлішке мобилизация бойынша алынышылар хамаларының туғанларына ерден мәселесіне тоқталдылар. Үш мәкерлер өз иқтияры білен гуманитар ерден әзірлей. Шундайларға салымны кеметіні сұрайлар. Предприниматели сами не поднимают данный вопрос из скромности. Үш мәкерлер тыйнақ, хәм бұл үшіні күңілі құшқанға башқара. Шуңа көре бұл мәселені сізден алда өзләрі көтермелер. Солым кодексіна өзгәріш кіртілсе, яқшы болыр еді. Мұражағатке шунда оқ ашықлы кіртілер. Президент закон мәселесін Дума депутаты Айрат Фәррәховқа юллады. Мындай закон ноябрь ахырында қабыл етілді. Олай ғана да түгіл, ол енді 2022 жылының 1 январынан ғамелде болып саналы. Барлық хайрия шығымнары милек кібік әйбірлеріне берген көшірген үшін үстеме салым йоқ. Әмінің білән бәйлі барлық шығымнар ұйышманың ұйыштыру шығымнар бұлара қарала, хәм табышқа салымны кеметі. Мұндай үстінліклер бар екен, ішмәкерлер олар турында білерге тиежді президент. И посмотреть, как он работает. Некоторые законы иногда принимаются, но правоприменительность очень сложная или невозможна. Поэтому здесь вместе с налоговой инспекцией мы посмотрим, чтобы Келесі елінің бірінші ғинварынан ювелир тармағы үшін мақсус салым режимі бітірілі. Табыш көлеміне қорамынша ғымыми режимді түлерге тиеш болалар. Ювелир үшленмелеріне бәйе 30% қартырға мүмкін. Күміштен милли бізен өйбірләрі ясаушылар үшін бұл сынау болашақ, әлігі хүнеріне юғалташақ біз дейлер. Наибольшую часть себестоимости которых составляет как раз труд мастеров, это крах. Жушы тармақта шлеуші кіші ешмалар, ішмекерлер бәйе артқаш базардан кетер мұғайын. Республика өз тарихи традицияларын юғалташақ. Базарда көплеп жетіштірілген, милли өзіншелігі болмаған бізен үшленмелерігіне қалар ма? Дәулет думысында ши түркін болдырып, бұл сұрауыны қорарға шандырдылар. Если мы это потеряем, конечно, не очень хорошо будет. Я не думаю, что мы там большие налоги, я до 3 копейки, наверное, собираем. Вот зарабатывают вот эти большие, вот они это выдавливают маленькие. А маленькие делают вещи такие, ну, которые интересны для клиента. Яңа сұраулар үшмәкерлерден бар. Шуларны федераль үзәккә алып барабыз, Минфин белән. Федеральная налоговая служба, шулар белән бергә дискуссиялар алып барабыз һәм менә шушы сорауларны алар без канунга кертергә тиеш. Түбән Кама эшмәкәрләре парк һәм скверларда сәүдә итеп булса да, ниндидер хезмәтләр күрсәтү, самокат роликларны арендага биреп булмаудан зарланды. Анда трафик бар, анда кеше йөри, и кешеләргә дә шул услугалар кирәк. Бүген, например, даже парикмахерлар, аларның эшләсе килә паркта. Просто орындык куеп, кешеләрне стричь. Но закон бойынша хәзер аларға ярамый. Президент бұл мәселені ИКО ішін де хәл етерге қушты. Күнкүріш қалдықлар үшін түлеу нормативлары бойынша да сұрау берділер. Хәр үшірақ айрым үйренілешек. Президент түзіліш министрына үкілеме берді. Татарда бар бейді, атта да тәртті. Здесь разные случаи бывают. Но ведь вопрос только в справедливости. Чтобы это было справедливо. Әгер де сіз әткенше бұны қатлы болырға мүмкін түгіл, ол шарақта Фермерлер тәқдимін бүгін Туғай районынан Минталип Мингнаханов жеткірді. Біртік де өстіреміз біз, яшеше де өстіреміз, бәрінгі де өстіреміз, пока стабильный, нормальный хозяйство. Но, Рустам Нургалиевич, дальше больше мына вопросларын решай тәрсін, керек обязательно, значит, бізге нормальный хранилище бар. Бушка почти сатамыз, подработки нет, хранения нет, фасовки нет. Поэтому вот эту линию, эту программу надо
Совершенно верно, Рахмат Рустам Нурманович. Татарстанда бүгін кіші хам орташ мәкәрлік тормағында 163 мін кіші ішлей. Шушынды ишрашуларда оларыны бұршыған сыраулар проблемалар ашықланады, хәм өзішке қымаш олыған мәселеріні хәл етерге мүмкінлік бірі. Биік Таурайынынан Гүлнәс Сайфыдзинова, Ғаділмен Дубаев, Яңа ғасыр каналы.